Нұр Отан партиясы Шымкент қалалық филиалы жанындағы партиялық бақылау комиссиясының кезекті отырысы өтті. Басқосуда Асқаров атындағы Денра саябақ бойынша ұсыныстар мен сын ескертулер айтылды. Тақырыпты әріптесім Наскен Скандар тарқатады. Жиында Шымкент қаласының табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқарма басшысының бұқаралық ақпарат құралдары мен әлеуметтік желілерде жарияланған резонансты ақпарат бойынша баяндамасы тыңдалды. Комиссия мүшелері тарапынан Асанбай Асқаров атындағы Дендра саябақ бойынша ұсыныстар мен сын ескертулер айтылды. Басқарма басшысы Ахмет Татыбаев және Дендра саябақ директоры Ғани Қарабеков айтылған кемшіліктерді жақын арада талапқа сай ретке келтіреміз деді. Қазір дәл бүгінгі таңда суару процесі жатыр. Жаңадан ішіне келген ағаштар еткізіп жатырмыз қазір. Мысалға, инвесторлар есебінен биылдың өзіне кетті бір 10 мыңдай ағаш егілді ішіне. Келіңіздер, келіп көріңіздер. Мысалға, әсекесізде келіңіз ғой. Бір жерде ағаш кесіліп жатса, бір түтін шығып, шашлық істеп, мантыс істеп жатса, палау басып жатса, дұрғырызғы ғой. Онда ештеңке жоқ ғой. Тек фастфуд, соки, мороженое. Енді Оңап тұрсыз, проблема жоқ. Бірақ халық не істейді сонда? Нұр Отан партиясы Шымкент қалалық филиалы жанындағы партиялық бақылау комиссиясы тарапынан арнайы мониторинг жұмыстары жүргізіліп, бірқатар проблемалық мәселелер айқындалған. Отырыс барысында кемшіліктерді жою бойынша тапсырмалар беріліп, нақты орындалуына мерзім белгіленді. Еліктерді алып тастайтын болдық, это однозначно, сіздер келістіңіздер оған, себебі иә, кеміреді, жейді жаңағы, айтып отыр ғой, оның да түрлері бар. Өзін-өзі сақтайтын, сама инстинкт развивать ететін ғана жаңағы жануарлар сондай нелер бар да, оларды жіберуге болады. А біреу қарайтын нәрсені оны жіберуге болмайды. Екінші, менің жеке өзімнің басында ұсынысым, ол жерде действительно ғалым адамдар керек. Шындығында оны білетін, түсінетін, ағаштармен жұмыс жасай алатын. Сонымен қатар жиында Нұр Отан партиясы Еңбекші аудандық филиалының төрағасы, аудан әкімі Ғалымжан Ілиясов және Еңбекші аудандық филиалы жанындағы партиялық бақылау комиссиясының төрағасы Ермек Дәрменов 2020 жылы және 2021 жылдың 1-ші 90-ында атқарған жұмыстары бойынша есеп берді. Наскен Скандар, Абай Құралбаев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.